Сәлеметсіздер ме, әріптестер! Сіздерге моно тапсырмаларын Google Дискке қалай жүктеу керек екенін көрсетіп кетейін. Әріптестеріміз сұраған, кейбір әріптестерімізге түсінікті болмай жатыр екен. Мінекей, история группасына Анар Жақсылықовна бізге ссылка жіберді, иә. Сол ссылканың үстін басамыз. Мінекей, осындай терезе шығады, барлық мектепке арналған папкалар, иә. Сол өз мектебіңіздің папкасын екі рет басып ашасыз. Мінекей, мен аштым. Енді соған жүктеу үшін «Создать», сол жақтағы «Создать» дегенді басасыз. «Загрузить файл», файлды бассаңыз, рабочий столдағы, міне, өзіңіздің дайындап қойған файлыңызды осында жүктейсіз. Мінекей, мен Әуесбаева Майра Абдракимовна деп арнап қойғам. Басасыз, міне, имя файла келеді, «Открыть» дейсіз. Сосын осы дискіге жүктеледі. Міне, мен жүктеп қойғам алдында. Түсінікті деп ойлаймын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!